Жыл басынан бері солтүстік арал теңізіне 1,38 миллиард текше метр су келді. Енді солтүстік арал мен Сырдария атырабының жағдайы жақсарады. Бұл туралы арал теңізіндегі су ресурстарын ұлғайту және тұрақтандыру жұмысымен танысқан су ресурстар және ирригация министрі мәлім етті. Нұржан Нұржігітов Сырдария өзенінің арнасын реттеу және солтүстік аралда сақтау жөніндегі ауқымды жобаның іске асып жатқанын атап өтті. Бұл жоба үш кезеңмен жүзеге асады. Алғашқысы солтүстік арал мен Сырдария өзені саласындағы инфрақұрылымды дамыту, гидрогеологиялық жағдайды жақсарту. Екіншісі Қызылорда облысын тұрақты экономикалық, әлеуметтік экологиялық жағдайын қолдау. Және үшіншісі су ресурстарын басқару ақпараттық базасының жүйелерін жетілдіру болып табылады.